Көрдіңіз, иә? Иә. Сонымен адасып шатасып жүріп, машина Вообще, паркингті әрең тауып, өзіміздің Бүкіл қойған алдық. машинаны зорға таптық қой. Иә, сонымен енді қазір көтеріп бара жатырмыз 30-этажға. Біз күнімізді бастап кеттік. Мама мен папа мені бүгін жылатты. Мам, мама, папам көзіне жас алып отыр. Жандарым сол. Бүгін алғыс айту күні ғой, мен сіздерді жақсы көремін. Осындай жандарды, сіздер де керемет жандарды, иә, ата ана қылып бергендеріне. Бүгін осындай жерде тамақтанып отырмыз. Бір уақыт бәрін Біз енді қазір тамақтанудан шығып, қайтадан бір тамақтануға келдік десем де болады. KFC-ға келдік. Мама, папаны жақсы көретіні. Пап, қалайсыз? Жақсы, жақсы, керемет, иә, бұдан артық керемет болмайды. Мына бүгінгі алғыс күні, баршамызға алғыс айтайық. Алла тағала жақсы күндер нәсіп етсін. Бүгінгі көктемнің бірінші алғашқы күндері өте керемет сезімдеміз. Мам, қалайсыз? Сіз айтыңыз. Рахмет. Бүгін действительно Орысша, қазақша. алғыс күнде барлықтарың шексіз алғысым. Біріншіден, Диана қызым өте ырзамыз, екіншіден, балама ырзамыз, үйдегі Арай қызыма да Олар айтпай ырзамыз. күтті. Арай қызыма, Аян қызыма, айналайын, алғыс күнінде сендерге барлық уақытта алғысымыз шексіз. Достар, баршаңызға қайырлы кеш, қалдарыңыз қалай? Біз деген үйге келдік және де бүгінгі менің шапкамды бәрі сұрап жатыр, қайдан алдыңыз деп. Және де сол сұрап жатқан жандар үшін ғана мен айта кетейін. Мен бұл нәрсені Пиндуидо, иә, соны дұрыс айтып жатырмын ба, айтып жатқан жоқпын ба, білмеймін. Соны мен оқып алдым Бибігүл деген тәтеден. Және де қазір осы товарым мен деген 12 күн алдын мен негізі заказ берген болатынмын. 12 күннің ішінде қолыма түсті. Негізінде доставка 10-15 күннің аралығында келеді. Және де сол Бибігүл тәте баршаңызға үйретеді, Пиндуидодан қалай заказ бересіз, қалай келеді. Және де менің атымнан баратын адамдарға менің осы Алматы қаласы бойынша өзінің оффлайн сабағы бар. Соны да өздеріңіз оффлайн түрде оқып ала аласыздар. Ешқандай да сіздерді алдап кетпейді, сенімді. Және де сол сіздер үйреніп заказ бергенше жандарыңызда кері байланыста болады, всегда сіздермен сөйлесіп отырады. Жазған адамдардың барлығына жеке жеке өзі үйрететін болады.